Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 30 жыл тарихи жылдар тарихи кезеңдер екендігін атап көрсетуге тиіссіміз. Егемендік алған жылдары Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың басшылығымен қазақ елі, қазақ халқы тарихи ғасырлық жолдан өтті. Оны біз мойындауымыз керек, оны айтуымыз керек. Ең бастысы тәуелсіз ел болып, тәуелсіз мемлекет болып қалыптастық. Әрине, бұл жолдың қалыптасуы, экономиканың қалыптасуы, рухани әлемнің қалыптасуы, идеологияның қалыптасуы, әлеуметтік саланың қалыптасуы Қазақстан үшін ол оңай болған жоқ. Бүгінгі күнгі игіліктер, бүгінгі күнгі жақсылықтар ол жаңағы аспаннан бізге құймақ болып жауған жоқ. Оның бәрін осы тәуелсіздіктің жүгін арқалаған мемлекеттік қызметкерлер, қара халық, интеллигенция өкілдері, ақын жазушылар, бүкіл қазақстандықтар болып сол жаңа тәуелсіздіктің біздің жаңағы мойнымызға жүктелген жүкті абыроймен көтеріп, абыроймен ілгері жылжытып келе жатқандығын айтуға тиістіміз. Ең бір үлкен сала экономиканы былай айтпағанда, әлеуметтік сала былай айтпағанда ол идеология мәселесі. Идеологияны қалыптастыратын бұқаралық ақпарат құралдары екендігін айтуға тиістіміз. Адамның сол кез келген мемлекеттің халқының әлеуметтік жағдайын айтумен бірге, олардың рухани жан дүниесін көрсетумен бірге қоғамдық пікір қалыптастырудағы баспасөздің рөлі ерекше екендігін айтуға тиістіміз. Біздің Қазақстан Республикасының конституциясында баспасөз еркіндігі, сөз еркіндігіне бостандық берілген. Әрине, біз кешегі кеңестік жүйе кезінде жаңағы цензураның екендігін, бақылаудың екендігін біз өзіміз көзіміз көріп өсті. Мына газет шығаратын күні жанында цензураның адамы отырады, ол өзі оқиды, бәрін мынаны айтуға болмайды, мынаны жазуға болмайды. Кейбірде қарсыласқан кездеріміз де болды, бірақ та ол өзінің жаңағы рұқсат берген мерін соғып бермейінше баспахана ол сенің газетін қабылдамайтын кезеңдерді біз бастан өткіздік. Алайда цензура алынып тасталды екен деп ол жаңағы емін еркін сөйлеу, емін еркін не нәрсені бөліп жазу мәселесіне келгенде біз аса сақ болуымыз керек. Бұл орайда Қазақстан журналистикасы өзінің жаңағы бір этикасын қалыптастырды деп есептеймін. Бұқаралық ақпарат құралдары туралы заңда заң қабылданды. Бұл заңда да баспасөз еркіндігі берілгендігі айтылады. Алайда жаңағы баспасөз еркіндігі берілгеннен кейін біз жаңа конституция болсын, осы заң бойынша болсын, ұлтаралық араздықты туғызуға, соғыс, зорлық, зомбылықты насихаттауға, адамның жеке басының ар намысына тиюге біздің моральдік жаңағы журналистік хақымыз жоқ екендігін біз әрбір журналист білуге тиістіміз. Не нәрсені болсын жаңағы келіп түскен, қандай бір дауыл жағдай болсын, оны ең бірінші тиісті зерттеу органдары арқылы тексеріп алмай, оған өзіңнің көзің жетпей, оны баспасөз бетінде жариялауға ешқашан болмайды. Өйткені әрбір жаңағы сөздің соңында адамның тағдыры, адамның денсаулығы, адамның жүрегі, адамның ой санасы тұрғандығын айтуға тиіспіз. Осы орайда Қазақстанның баспасөздің еркіндігі ол жаңағы әлемдік енді еркіндікке жетпегенмен, бірақ та біз баспасөз бостандығы бар деп есептейміз. Кейбірде айтылып жатады, Қазақстанда баспасөз сөз бостандығы жоқ, анау жоқ, мынау жоқ деген сияқты. Сонда сөз бостандығы дегеніміз не? Ол жаңағы аузыңа келген сөйлеу емес, ең бірінші мемлекеттік тұрғыдан сөйлеу, мемлекеттік жағдайын ойлау мәселесі ол бірінші сөйленетін сөз болу керек. Бүгінгі күні біз енді осы қалам ұстаған журналист есебінде қаламгер ретінде айтатын болсақ, қазақ баспасөзі жаңа бір дәуірді бастан кешіріп жатыр. Әрине, қазіргі қоғамда айтып жатыр ғой, кітап оқымайтын қоғам, газет журналды керек қылмайтын қоғам, әлеуметтік желіге ғана жаңағы сенетін қоғам пайда болды. Ол шындық енді. Ғылыми техниканың дамуына байланысты, адамның жаңағы коммуникациялық желілердің дамуына байланысты газет журналдардың рөлі екінші кезекке сырғыған біз жасырмаймыз. Алайда газет, кітап, журнал ол қашан болсын болады, ол адамзатпен бірге жасайтын, дүние адамзатпен бірге жасайтын рухани құрал жабық екендігін айтуға тиістіміз.